сыныптарын ашмайды ма? Сынып ол қоғам, қоғамның өз тәртібі бар. Иә, дұрыс айтасың ағылым. Мысалы, қарапайым сыныптың тазалығы сақтау. Әрине, ең болмағанда мектепке қоқыс тастамау. Сендерді мұғалімге жазалау керек пе? Қызықсыңдар, қыздар, біз соншама не істедік? Қойыңдаршы, ойын түсінбейді екенсіңдер. Осы әдет сенде қашан жүруді тоқтатасың, ә? Ақына бар болғаны қоғам мәдениетін үйретіп жатыр әділет. Иә, мен бұны қолдаймын. Мен өзімнің примерно қателігімді түсініп тұрмын. Қоғамның қалыптастырушы міне біз, қоғам біздің қолымызда. Сонда мынандай кішкентай қолымызбен біз үлкен қоғамды ұстап тұрмыз дейсің ғой, иә? Ұстағанда да мәдениетті ұстау керек шығар, иә? Ой, сол қоғамдарын кімге керек? Причем тут қол? Қолда емес, вот мида болып тұр, ақылда. Жай тыңдаңдаршы, қоғамдық орындарға қоқыс тастамау, темекі шегуге, айғайлауға, Қоғамдық орынға түкіруге, төбелесуге, есі қылық көрсетуге, фото жазуға, біз сияқты қағаз лақтыруға да болмайды. қоғам